Дональд Трамптың журналистерге берген сұхбатынан кейін Мексикада песо бағам долларға шаққанда күрт құлдырады. Қазір бір песо 22 долларға тен. Блумберг ақпараттық агенттігінің мәліметінше мұндай көрсеткіш бірінші рет тіркелді. Бұл жағдайға қалайда әсер ету үшін Мексика банкі қаңтар айының алғаш күндері 1 миллиард 800 миллион ақш доллар көлемінде валюталық интервенция жүргізді. Валютаның құбылуына Трамптың америкалық машина өндірісімен айналысатын кәсіпкерлерге шетелде жасаған көліктер үшін баж салығын көтеретіні жөніндегі ескертуі әсер еткен еді. Осы орайда теңге бағамы туралы да айта кетсек, бүгін Қазақстанның қор биржасында ақш долларының орташа бағамы 332 теңге 9 тиынға тең болды.